Perfekt. Дәрістің мақсаты герц столетов электронның ашылуы, электр зарядының атомдық құрылымы туралы идея. Генрих герц Рудольф. Генрих Рудольф герц 1857 жылы 22 ақпанда Гамбургте дүниеге келген. Жеке мектепте және гимназияда оқып жүргенде Герц өзін ойлап табуға және қол өнеріне қабілеті бар егедігін танытты. Гимназияны тәмамдағаннан кейін Герц инженер болсам деп армандайды. Бірақ армия қатарында қызметінен инженерлік дайындықтан өткеніне қарамастан ол физикамен шұғылдануды жөн көрді. Мюнхен университетіне түсіп, онда Герц математикамен көп шұғылданды. Физика классиктерінің еңбектерін оқыды. 1878 жылы Герц Берлин университетіне ауысады. Ол жерде неміс физиктерінің жетекшісі Гельм Гольцпен оған ұстаздық етеді. 1870 жылы Герц докторлық диссертациясын қорғайды да Гельм Гольцтің ассистенті болып тағайындалады. Берлинде қызмет еткенде 3 жыл ішінде әртүрлі тақырыптарда 15 мақаладан электромагнетизм, қатты металдар, ғылыми аспаптар құрастыру және тағы басқа. Бір 1883 жылы Герц Кель университетіне приват-доцент қызметіне ауысады. Одан кейін Карлсруге ауысады. Яғни Герцке Карлсруге технология институтындағы ескерткіш. Герцтің электромагнит толқындарының бар екендігін дәлелдеуге әкеліп тіреген зерттеу жұмыстары осы Карлсругенің жоғарғы технология мектебінде басталады. Электромагнит толқындарды зерттей келе Герц электромагнит толқындар мен жарық толқындарының негізгі қасиеттерін бірдей екенін дәлелдеп берді. 1888 жылы бірінші рет фототекті құрылысын ашты. Оның құрметіне барлық толқындар да тебірестер де жиілігінің өлшем бірлігін герц деп атады. Фотоэлектрлік құрылыстар фотоэффект электромагниттік сәуленің затпен әсерлеу нәтижесінде пайда болатын электрлік құрылыстар. Электр күшінің өзгеруі, электр қозғаушы күшінің пайда болуы не электрондар эмиссиясы. Осы құрылыс атты денелерде, сұйықтарда, сондай ақ газдарда да байқалады. Фотоэлектрлік құрылыстар қатарынан рентген сәулелерінің фотоэффектісі мен ядроның фотоэффектісі де жатады. Қатты немесе сұйық түрлерге жарық сәулесін фотондардың жұтуы нәтижесінде электрондардың бөлініп шығуы құбылысы сыртқы фотоэффекті делінеді. Оны 1887 жылы Генрих Герц ашқан сыртқы фотоэффектінің тәжірибесіндегі жүзінде Столетов толық зерттеп оның бірнеше заңдар тұжырымдап берген. Столетов ашқан фотоэффектінің бірнеше заңы бойынша тұжырымдалады. Максимал фотоэффект ток қанығу фототогы түскен жарықтың ағына тура пропорционал болады деді. Столетов Александр Георгиевич 1839-1896 жылдары өмір сүрген. 1839 жылы 29 шілдеде Владимир қаласында дүниеге келген. Бай емес көппес азық-түлік дүкені бар тері өңдеу шеберханасының иесі Георгий Михайлович Столетов отбасында дүниеге келеді. Оның анасы Александра Васильевна Тамбов өвірдесін Касимов қаласындағы Полежаевтар көппестердің отбасынан шыққан. Білімді әйел бола отырып, ол балаларын барлық алды. Гимназияға оқуға түсуге дайындады. Оларға арифметика мен орыс тілін үйретті.
Оның ағасы Николай Георгиевич Конекте әскери жетекші болды. Александрда 4 жасында оқуды үйренді. Одан кейін әдебиетке қызығушылықты танытты. Гимназияда оқып жүргенде қол жазба журналын шығарды. Владимир гимназиясында білім алған. Ол 1849 пен 1856 жылдары гимназияны алтын медальмен бітіріп, Мәскеу императорлық университетінің физика математика факультетіне Кознёкоштым студенттікке оқуға түсті. Осында профессор Спасскийден оқиды. 1860 жылы курсты үздік бітіріп, профессор атағына дайындалу үшін университетте қалады. Ол кедей саудагердің отбасында азық-түлік дүкені мен тері өңдеу шеберханасының иесі Георгий Михайлович Столетов болды. Оның анасы Александр Васильевич Тамбов көбелезі бөлежар көпесен отбасынан шыққан білімді әйел болды. Александр 4 жасында оқуды үйренді. Одан кейін әдебиетке қатысушы атанды. Гимназияда оқып жүргенде қол жазба журналын шығарады. жылдың жазынан бастап 1860 жылдың басына дейін профессорлары Сергей және Константин Радчинский университетке арнайы стипендия бойынша шетелде тағылымдан өтті. Алдымен Гейдельбергте, содан кейін Геттингенде Вильгельм Эдуард Вебердің физикалық зертханасында, Берлинде Генрих Густав Магнустың зертханасында, Герман Книфке, Деве Пальцовтың дәрістері тыңдалды. Парижде Сорбонна университеті және ақырында Гейдельбергте, Геттингенде Вильгельм Эдуард Вебердің физикалық зертханасында Георг Герман Кирхоф алғашқы ғылыми жұмысында ол ортаның диэлектрлік қасиеті электр тоғын өткіштің электромагнитті әсерінің әсерін етпейтінін анықтады. Кирхоф оны өзінің ең дарында шәкірті деп атады. 1869 жылы 15 ақпанда Мәскеу математикалық қоғамында өзінің магистр диссертациясын оқыды. Электростатиканың жалпы міндетті және оны қарапайым түрге келтіру. Бұл зарядтардың қатысуы мен зарядталмаған өткіште зарядтарды тарату және электр тепе-теңдігі басылымға дейінгі зарядтарды қайта бөлу туралы. Ал 1869 жылы мамырда оны керемет қорғап шықты. Өткіштердің еркін саланың өзара әсерлесуінің жалпы жағдай үшін мәселенің шешімін көрсетті. 1869 жылдың маусым айының физика кафедрасының доценті, 1875 жылы Столетовтың пәтерінде апта сайын физика үйірме жинала бастады. 1871 жылы Кембридж университеті жанындағы физикалық зертхананың ашылу салтанатына шақырылды. 1876 жылы ол электромагниттік және электростатикалық біліктердің арақатынасын өлшеу үшін бір қата тәжірибелер жүргізді және жарық жылдамдығына жақын мән алды. Университетте физиктер Калофим үйірмесін ұйымдастырды.
1881 жылдан нақты мемлекеттік кеңесшісі, 1882 жылы императорлық Мәскеу университетінің тәжірибелік физика кафедрасының меңгерушісі болып тағайындалды. 1889 жылы ол активті электрлік зерттеулер ригелі жұмысын жариялады. Онда ол фотоэффект заңдарын сипаттады. Столетов заңы электрондардың бар екенін әлі білмеді. 1891 жылы императорлық Мәскеу университетінің еңбек сіңірген профессоры атағын алды. Әр жазда ерлік шетелде Столетов Батыс Европаның барлық көрнекті физиктерімен танысуға мүмкіндік алды. Олармен үнемі қарым-қатынаста болды. Халықаралық конгрестерге қатысты. 1889 жылы Париждегі екінші халықаралық электриктер конгресінде вице-президент болып сайланды. Ол орыс және шетелдік көптеген ғалымдар, ғылыми қоғамдардың мүшесі болды. Ол жаратылыстану әуесқойлары қоғамының Киев физика математика қоғамының Киев жаратылыстану қоғамының құрметті мүшесі. Мәскеу математика қоғамының мүшесі болды. 1874 жылы Кембридж университетінің физикалық зертханасының ашылуына арналған мерекеге шақырылды. ...1876 жылы ол электромагниттік және электростатикалық бірліктердің арақатасын өлшеу үшін бір қатар тәжірибелер жүргізді және жарық жылдамына жақын мән алды. Университетте физиктер конгресін ұйымдастырып, 1881 жылдан нақты мемлекеттік кеңесші 1882 жылы императорлық Мәскеу университетінің тәжірибелік физика меңгерушісі болып тағайындалды. 1889 жылы ол активті электрлік зерттеулер жұмысын жариялады. Онда ол фотоэффектіні дәл сипаттады. Столетов заңы 1891 жылы Империя Мәскеу университетінің еңбек сіңірген профессор атағын алды. Бақылау сұрақтар. Фотоэффект Столетов тәжірибесі.